Қалар кезіндегі екі қабатты үйдің тұрғындары 4 жылдан бері бір мәмілеге келе алмай отыр. Қырғи қабақ болған көршілер өздеріне ортақ ауланы бөлісе алмай әлек. Сөйтіп ауыз су құбырын тарта алмады. Кәрі жүйесі де жеткізілмеген. Бір шатырасында тұратын бір мәселені шеше алмаған Восточная көшесіндегі мәселенің мән-жайын тілшіміз тарқатып көреді. А крыша течет, из-за этого все отваливается. А когда второй этаж, говорит, у нас ничего не течет. Не хотят крышу совершенно. Марина Сысактың Восточная үш көшесінде тұрып жатқанына 27 жыл болды. Содан бері ауыз суға бір жарымады. Кәріз құбыры да тартылмаған. Төбеден су сорғалап, пәтердің адам тұратын сыйқы қалмағасын іргедегі анасының үйіне көшіпті. 4 жыл жүріп, әзер дегенде құбыр тартуға келісім алғанымен, көршілердің жерді жеке меншікке аударып алғанын білді. Архитектора Земельного сюда. Жөндеу жұмыстарын жүргізуге келісім берілгеннен кейін мына дуалдарды алып тастауға сәулетші келді. Сол сәтте көршілер жердің жеке меншік екендігін дәлелдейтін құжаттарды көрсетті. Негізі жер бөлінбейтін мемлекеттік меншікке жатады. Бірінші қабатта тұратындар үйдің жоспарын заңсыз өзгертіп, өздеріне ыңғайландырып алған. Тіпті су кіргізіп, кәріз құбырын орнатып, балконды дәлізетіп өзгертіп жіберген. Бұл көшеде 50-ден астам үй бар. Бәрі де орталықтандырылған ауыз су құбырын, кәріз жүйесін тартып, өзгелер секілді қалыпты өмір сүруді армандайды. Алайда оған еш мүмкіндік жоқ. Көршілер дауына жиналған екінші тараптың уәжі басқа. Олар өз ісінен заңсыздық көрмепті. Мен бұл жерде осы үй салынады деп шешім шығарылған кезден бері тұрамын. Үйдің айналасынан қалаған адамға жер бөлінді. Бәрі заңды, бізде қаулы бар. Құжаттар 20 жыл бұрын берілді. Енді келіп бұл жер мемлекет қарамағында дейді. Көрші ақысы, тәңір ақысы. Алыстағы туысыңнан үнемі жақын болуы тиіс жандармен мәмілеге келе алмаған тұрғындар мәселенің түйінін тарқата алмай күнде қырқысады. Попросил, дай немного землям. Чтобы дело то же самое. Земля должна каждому дому быть. Я дал. Подожди, я дал землю. 2 метра. Помолчи, пожалуйста. Амалы қалмаған тұрғындар соттың көмегіне жүгініпті. Сот шешімі бойынша осы айдың соңына дейін дуалды алып тастауға жет. Бұл талап орындалмаса, ауланы бұзуға рұқсат бар. Әсем Санбаев, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.